Таиланд королі Пхумипон Адулядет 88 жасында дүниеден озды. Бұл туралы король сарайының мәлімдемесіне сілтеме жасай отырып, Рейтер агенттігі хабарлайды. Бірнеше күн бұрын оның денсаулығы нашарлағаны туралы хабарланған еді. Гемодиализден кейін қан қысымы күрт төмендеп кеткен. Дәрігерлер науқасты өкпенің жасанды вентиляциясы аппаратына қосыпты. Бангкокта король жатқан аурухана жанында мыңдаған тұрғын оның денсаулығы үшін дұға оқып қолдау көрсетті. Енді осы қазаға байланысты парламенттің шұғыл отырысы өтуі тиіс. Таиландты 70 жыл бойы басқарған король әлемде тақта ең ұзақ отырған монарх болды.